енді оққа нысбатан симметрия көріп шығамыз. Симметрия бұл өзінің табиғатта бір қанша объектілер бар, мысалы жан затлы болушы мүмкін, яки адам өзі қолы білән құрған қанақадыр тарихи обиделер болушы мүмкін. Мана мәш агар дейлік мана мәш объектті яки жан затты алып агар қарайдыған болса, бұны чап тарафы оң тарафыға жүді оқшаш. Тоғырмы? Агар мысалы ортасына орында шартлы рәвіште мұнда жүзіп отқызадыған болса, біз көрішіміз мүмкін ки чап тарафы оң тарафыға жүдіян оқшаш. Құты шынақы мысалы мана бұл хан қызын алыдыған болса, ортадан мұнда шартлы жүзіп отқызадыған болса, көріп тұрмызда кейін чап тарафы оң тарафыға жүдіян оқшаш. Бұндан ташқары мана мана бір дүниеге машһур тадж махалды алып қараймыз. Мысалы ортасынан мұнда тоғыр жүзіп отқызадыған болса, көріп тұрмызда кейін мана ікі тарафы бір біріне оқшаш. Мына шынақа объектілер, шәкілдер симметрик объектілер дейіледі. Мына шы симметрик шәкілдерінің объектілерін хасыл қылуучы қанун симметрия деп аталады. Түсінікті? Демек, бізде мына хазір оққа нисбатан симметрия деген түшінше бар. Мына егер мында қарайдыған болсақ, біз айтамыз ки, мына шы кепелек қайсыдыр, мысалы, тоғры чизыққа нисбатан симметрик болып тұрған болса, біз аны мысалымызда бұл мына бір вертикал чизык. Егер мысалы, біз хазір горизонтал чизык чизадыған болсақ, делік, мына мысалы, мына қа чизадыған болсақ, көріп тұрмыз ки, пастки тарафы тепедегі тарафыға оқшамайды. Ошонча мына кепелегімізді біз нима дейміз? Біз айтамыз, мына бір қара чизыққа, яғни вертикал чизыққа нисбатан симметрик деп айтамыз. Егер мәлім бір шәкілдің һәр бір нүктәсі бірор L тоғры чизыққа нисбатан икінші шәкілдің һәр бір нүктәсіне симметрик болса, бұндай шәкілдер L тоғры чизыққа нисбатан симметрик шәкілдер деп аталады. L симметрия оқы деп аталады. Мысалы, кепелекке яғни қарайдыған болсақ, бізде демек бір мәнбе симметрик оқымыз, ошонда бір мәнбе қара чизықта чизілген тоғры чизық хисобланады. Мұны L билан белгілесек болады, яки башка әрф. Демек бір мәнбе, мысалы, дейлік A тоғры чизық қалайдыған болсақ, ол симметрик тоғры чизық, симметрия оқы хисобланмайды. Оддий мысалы хозир қараймыз, мына бізде бітта A нүкте берілген. Мына бу A нүктесін алып қарайдыған болсақ, L тоғры чизыққа нисбатан симметрик, яғни бітта нүкте топимыз. Оны қарап қаламыз. Бұнда аламыз дейді, мына бу L тоғры чизығына нисбатан, мысалы, L тоғры чизығына нисбатан, мына бу A нүктеміз қанша масафада жойылған? Масафаны тапшымыз, нима қиламыз? Біз мына шы нүктеден тоғры чизығымызға перпендикуляр тоғры чизық отқызамыз, тоғырмы? Чүнки перпендикуляр тоғры чизық бу мына шы тоғры чизыққа болған масафаны білдіреді. Ең қысқа масафа бу агар тоғры бұрчек болса да, агар кесілген болса, бізде ең қысқа масафа хасыл болады. Делік, мысалы, AO кесімімізді ұзындығы, мысалы, 1,5 сантиметр болады болса, мына шы O нүктеден біз хазір 1,5 сантиметрге тең бүген, яны бітті кесімі чызамыз. Бұян мәні мәсілін перпендикуляр болуш керек, яны ортогонал болады дей, мұн тақмінен көйде көрмішке еге болады. Бірақ бір мәші деген нұқтаны, бір мәші кейінгі кесімімізаны, ақыры деген нұқтасыны, бізі мәсілін A-штрих деп болушымыз мүмкін. A-штрих деп болады деген болсай, бізі де мәні A нұқтамызаны L тор чызығыға нысбатан симметриясы хасыл бүген болады. Шынарлыға, демек бір мәші A ва A-штрих нұқталарымыз өзіра симметрик шәкіл болып қысапланады. Demak, to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetrik ikkita geometrik shakl o'zaro teng bo'ladi. Masalan, bir rasmga qaraymizlar, mana bizda ikkita yarim tekislik berilgan. Deylik, qo'y tekisligi berilgan va qo'y bir tekisligi berilgan. Har bitta mana shu tomonlarning uzunligi ham bir-biriga teng bo'ladi. Masalan, A1 kesimi necha bo'ladigan bo'lsa, A1 va B1 kesimi bo'lsa, xuddi shunaqa. BC necha bo'lsa, C1 va B1 ham xuddi shunaqa va hokazo bo'ladi. Ularning yuzi ham bir xil bo'ladi, hamda mana har bitta, demak, tomonlari orasidagi burchaklar ham bir-biriga teng bo'ladi. Теорема бар бізді, шәкіл оққа нисбатан симметрик акселантр дегенде, оның нүкталары арасындағы масафа өзгермейді. Бұл, мысалы, мына чап тарафтағы қу шәкіліміз, яғни біз L тоғры чизыққа нисбатан симметриясын агар ясайтын болсақ, мына шы нүкталар арасындағы масафа өзгермейді. Мұны қазір испатлауға қарайтын боламыз. Испатлау үшін мына 99-шы рәсімді қолданамыз. Екіншісі тексілік берілген болсын. Біріншісі F тексілігіміз, ва кейінгісі F бір тексілігімізді кесме берілген. Mana birinchi kesimimiz ana hozir qaraymiz. Demak, birinchi kesimimiz bu A B kesmasi. Mana shu A B kesmasini hozir biz mana bu L to'g'ri chiziqqa nisbatan simmetriyasini topishimiz kerak. Biz nima dedik? Biz aytdikki, mana bu A nuqtamizdan biz L to'g'ri chiziqqa perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazamiz dedik. To'g'rimi? Unda perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazamiz edi. Keyin mana shu kesishgan nuqtadan xuddi shu masofaga teng bo'lgan yana bitta to'g'ri chiziq o'tkazamiz. Bizda ikkita kesim hosil bo'ldi. Mana birinchisini AC deb ataymiz va ikkinchisini A1C deb ataymiz. Biz aytamizki, mana shu AC kesimimiz uzunligi, AC kesimimiz uzunligi CA1 kesimimiz uzunligiga teng ekan. Xuddi shunaqa B da ham qilamiz. Mana demak, B nuqtadan hozir biz birinchi navbatda perpendikulyar to'g'ri chiziq o'tkazamiz. L to'g'ri chizig'imizga
va mana shu nuqtani D deb ataymiz. D nuqtasidan xuddi shuncha masofaga teng bo'lgan, ya'ni bitta to'g'ri chiziq o'tkazamiz va uni D deb ataymiz. Aytamizki, BD kesmamiz D BB kesmamizga teng ekan. Buni shartli ravishda quyidagicha belgilab qo'yamiz. AC kesmamiz A1 ga teng hamda BD kesmamiz D BB kesmamizga teng. Biz nima deymiz? Biz aytamizki, teoremaga ko'ra mana A va ikkita nuqtalarimiz orasidagi masofa o'zgarmaydi deymiz, to'g'rimi? Ya'ni bizani A B masofamizdan uzunligi A1 B1 masofamizdan uzunligi teng deb aytmoqdamiz. Mana shuni hozir isbotlashimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun mana pastdagi hozir D nuqtasiga qaraymiz. Ya'ni mana shu to'g'ri chizig'imiz berilgan bizga simetriya o'qimiz bilan kesishgan nuqta topamiz. Uni D deb belgiladik. Mana shu D nuqtadan hozir A va A1 nuqtalariga to'g'ri chiziq o'tkazamiz. To'g'ri chiziq o'tkazadigan bo'lsak, bizda mana ko'rib turganingizdek uchburchak hosil bo'ladi. To'g'rimi? Ikkita uchburchak hosil bo'ladi. Birinchi uchburchagimiz A, S, D uchburchagi. Keyingi uchburchagimiz bo'lsa S, A1, D uchburchagi hisoblanadi. Mana bu yerda ikkita uchburchak bizda hosil bo'ldi. Agar mana shu ikkita uchburchakni hozir taqqoslaydigan bo'lsak, ular tengligini ko'rishimiz mumkin, to'g'rimi? Chunki biz aytdik mana bu A S kesmasi, S A bir kesmasi kerak. Bundan tashqari mana bu S D kesmamiz umumiy hisoblanadi. Mana shu ikkita uchburchagimiz uchun S deb atasak bo'ladi. Demak, to'g'ri burchakli uchburchak bo'lgani uchun ikkalovi ham biz to'g'ri burchakli uchburchaklarni alomatidan bilamiz. Agar ikkita katetlar o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa, unda ikkita uchburchakimiz o'zaro teng bo'ladi. Demak, qana xulosa hosil bo'ldi. Bizda quyidagi xulosa hosil bo'lmoqda. A S D uchburchagimiz S A1 D uchburchagiga teng ekan. Uchburchakli teng bo'lgani uchun ular orasidagi burchaklar ham o'zaro teng bo'ladi. Demak, mana bu burchakimiz ushbu burchakimizga teng ekan. Agar mana bu hozir D mana masalan B D S burchagini qaraydigan bo'lsak, biz aytdik, ular perpendikulyar, to'g'rimi? Ya'ni 90 gradusli burchak hosil qiladi. Bu yerda ham 90 gradusli burchak hosil qiladi. Demak, mana bu burchagimiz hozir biz alfa deb aytadigan bo'lsak, mana bu burchagimiz hozir mana bu burchagimiz o'sha nechiga teng bo'ladi? 90 gradus minus alfa ga teng bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni mana 90 ni agar mana bu alfa burchagini ayirib tashlaydigan bo'lsak, mana bu bo'lak hosil bo'ladi. Xuddi shunaqa o'ng tarafda ham, to'g'rimi? Mana bu 90 ni agar biz mana bu ikkinchi alfa ni ayirib tashlaydigan bo'lsak, yana xuddi shunaqa burchak hosil bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni 90 minus alfa burchak hosil bo'ladi. Nima desak bo'ladi? Demak, aytsak bo'ladi, mana bu A D B burchagimiz, burchak A D B qaysinga teng bo'ladi? O'shanda A1 D B1 burchagiga teng bo'lar ekan. A1 D B1 burchagiga teng bo'lar ekan. Ikkinchi uchburchakni taqqoslaymiz. Mana bu A B D uchburchagini qaraydigan bo'lsak, uchburchak A B D ni A1 B1 D uchburchagi bilan taqqoslaydigan bo'lsak, ularni ham tengligini ko'rsak bo'ladi. Biz hozirgidan topgandik, A S D uchburchagimiz S A1 D uchburchagiga teng ekan, demak ular tomonlari ham teng, to'g'rimi? Mana bu tomonlarini biz quyidagicha belgilasak bo'ladi. Ana endi A B D uchburchagini qaraydigan bo'lsak, mana bu A D tomoni ikkinchi uchburchagimiz ana A1 D tomoniga teng. Bundan tashqari mana bu B D kesmamiz D B1 kesmamizga teng ekan, demak ikkita tomonlar teng hamda ular orasidagi burchak ham bir-biriga teng dedik, to'g'rimi? Ya'ni ular 90 minus mana alfa burchagiga teng dedik, to'g'rimi? Demak, uchburchaklar tengligining tomon burchak tomon alomatiga ko'ra mana mana shu ikkita uchburchagimiz o'zaro teng bo'lar ekan. Shunaqa, demak, agar ular o'zaro teng bo'ladigan bo'lsa, demak, ularning har bitta tomonlari hamda har bitta burchaklari ham o'zaro teng bo'ladi. Bundan chiqib, mana bu AB kesmamiz ham A1 B1 kesmamizga teng bo'lar ekan. Shunaqa, mana yana bir qancha xulosalar bor, ularni eslab qolishimiz kerak. Birinchisi, o'qqa nisbatan simmetriyada kesmaning uzunligi o'zgarmaydi. Shaklning joylashishi esa o'qqa nisbatan simmetrik bo'ladi. Buni hozirgina ko'rgandik. Ikkinchisi, simmetriyada to'g'ri chiziqlar to'g'ri chiziqlarga o'tadi. Bunda simmetriya o'qiga perpendikulyar to'g'ri chiziqlar o'z-o'ziga o'tadi. Hamda simmetriya o'qi o'z joyida qoladi. Hozir ko'rib o'tganimiz, yana demak, to'g'ri chiziq bo'lsa, masalan, ikkita tarafda agar to'g'ri chiziq bo'ladigan bo'lsa, mana agar simmetriya o'qi bo'ladigan bo'lsa, unda o'ng tarafda ham u to'g'ri chiziq bo'ladi. Tushunarlimi? Masalan, chap tarafda to'g'ri chiziq bo'ladigan bo'lsa, o'ng tarafda egri chiziq hosil bo'lmaydi. Bu juda ham oson, to'g'rimi? Mantiqqa to'g'ri keladi. Keyingisi, absissalar, ya'ni OX o'qini agar olib qaraydigan bo'lsak, o'qiga nisbatan simmetriyada nuqtaning absissasi o'zgarmaydi, ordinatasi esa qarama-qarshisiga o'zgaradi. Bu degani mana bu X o'qimiz, demak, simmetriya o'qi bo'lib hisoblanadi. Hozir 3-chi misolga qaraydigan bo'lsak, va agar bizda mana bu A nuqtasi berilgan bo'lsa, demak, uni koordinatalari nechiga teng? Uni koordinatalari masalan, ma'lum bir X1 qiymatiga teng, to'g'rimi? X1
бұлсай, Y қимат нәтші кетейді? Y қиматының Y барды болады деген бұлсай, демәне, егер маңыз симметрия оқы болады деген бұлсай, құтты машы масафыға тейін болады деген, демәне, еңі бітті масафа чизшіміз керек болады. Тоғыр мұн, бір мұқтады қат деген бұлсай, оның координаталары X1 ва минус Y 1-ге тейін болады. Демәне, бұл бізді қазы OX оқыға нысбатан симметрия қазы болады. Егер OY оқыға нысбатан симметрия қарай деген бұлсай, демәне, біз асимметрия оқымыз OY оқы болып сұлтанады, бұл машы мұқтамыз аны, демәне, біз Y оқы болып айнатыршымыз керек болады. Демек, есілап қалымыз, әгер о x оқыға нысбатан өзгәртіра деген болсайк, x координаталары өзгәрмейді. X өзгәрмейді. Әгер о y оқыға нысбатан өзгәртіра деген болсайк, үнді y координаталары өзгәрмейді. Есілап қалымыз. Әрейді қаз бір қанчы машықтан көріп шығамыз. Біріншісі, L торы жүзіққа нысбатан A, B, C, 3, 1, 2, симметрик болген A1, B1, C1-ні ясайын. Дыма қыламыз. Бұлды бойгедеке еткендеке, қар бітті нұқтыдан, бұраңашы L нұқтамызыға перпендикуляр тоғыр жүзіғы отқызамыз, да отқызамыз де, ке масафасын өлчейміз. Қанчы болады деген болса, құт үшінші масафа, еңі давам еттірамызды де, мәне кесімі жүзіңіз. Шынарлыға мәне бір-бірлігі болады деген болса, құт үшінақы мәне бір-бірлігі кетейін болған кесімі жүзіғы. Кенгісін қарайымыз ана енді, Б нұқтыдан Л-ге қазы, еңі бітті перпендикуляр тоғыр жүзіғы отқызамыз. Перпендикуляр тоғыр жүзіғы отқызғанымызды, оны көріп тұрмызды, нешті бірлікке дейін көріп тұрмызды, оны 1-2 үшті бірлікке дейін. Құт ұшынақы, бұл тарафтан үшті бірлікке дейін бұйан, оны перпендикуляр нұқты отқызамыз. Оны бұл айдар номлап шыға дейін бұлсы, демек үш бұл нұқтамыз, бұл нұқтамыз С бұлсы, демек С-ге симметрик бұйан нұқты С штрих болады, өке С бірді батасы болады, шарт кеп бұры, С бір, кенгі нұқтамыз Б-бірге дейін болады, оны қалады ағырге нұқтамыз, егер қалимыз, демек, мұны машы нұқтадан, А нұқтасыдан, дәуге мұны перпендикуляр 930 дейік, бұл мұны машы нұқтадан әгер тұташтап шығайген бөсек, бізді де А, Б, С, 3 бөрчегімізге симметрик болған, А, Б, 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 С, 3 бөрчеге қасыл болған болады. Кейін мұсқыға қараймыз, демек бізді де А, Б, С, Д, сынық жүзіға берілген екен, мұны машы А, Б, С, Д, сынық жүзіға берілген, L оққа нысбатан симметрик болған сынық жүзіғіне ясайын. Демәк, мұны мамы сынық жүзіғіміз, ба мамы ба L тоғыр жүзіғіміз. Демәк, мұны мамы ба бірден мұны тоғыр болады. Демәк, қанчы масафа болған болса, мұны құдды үшінші масафада еңі кесімі жүзіғіміз тәхмені көйде құтымшыға ие болады. Бі бір мұқтасы қасыл бұр. Кейінгісі енді аны ясаймыз, мұны өлчеміз, мысалан, 3 сантиметр болады еңі болса, құтышынақы 3 сантиметрге дейін болған, яғни тоғыр жүзіғі жүзіғіміз. Құшанды бізді де А1 нұқтасы қосыр болады. А1 нұқтасы. Кейінгісі С. Құрттырымызы С нұқтасы. Рамабы бізді симметрия оқуымызды өтті деме. Орадегі масафы 0. Дорымы С білен L нұқтасы орасыдегі масафы 0 деме. 0-ге тейін бөлген. Яны құнды шынақы нұқты әсіміз деме. Рамабы нұқтамыз С қамды С1-ге тейін болады. İkті нұқталарымыз қазы ұсмалыз үшті. Кейінгісі Құрмаш қазы қам нұқтарағы керіп тұташтырын шығырген көсек, бізді де А, Б, С, Д сынық жүзіғіні симметриясы қасыл болған болады. Бұлан ұчып тұшсеген болады енді, үшінді бізді де мұны сынық жүзіғімізді симметриясы қасыл болған болады. Жүнәліге дәрсіміздің қойсы кетті, еді бар еді үші рахмат, енді кейін дәрс көрш көнші, қайыр.